Сәлем, достар, Айша арнасына қош келдіңдер. Бүгін біз мында кафеге келдік. Кстати, оқу жылдарымен құтты болсын. Мен басқа мектепке көштім. Мен де. Оқу жылдарымен құтты болсын. Біз мында кешкі асқа келдік. Сағат қазір неше? Сағат қазір 9 болды. Мында Айша плов алды өзіне. Ал мен лагман. Всегда. А я всегда лагман. И сейчас покажу нормально. Мне Айша плов алды. Мен лагман. Юля кебаб. Мама өзіне шорпа алды. И две лепешки схавали. Солай. Маған менің мектептегі қыздар ұнады. Өйткені анда орындар жоқ. Солай. Еще мектепте орын болмады, так что мен басқа мектепке. Иә. Менің мектебім алыс, Айырдікі жақын. Бір? Маған беремін ғой. Менің классымда күшті. Да, я когда она я вот, когда я еще видел ее, Екі ложка алып алдым ғой. Вилка қайда? Ей, мен де жеймін, тоқта. Жеме. Осы әдемі болды. Енші. Не нормально. Қазір Айша екеуміз бір-бірімізді тамақтанып жеп қоямыз. Иә. Ей, жемеші мен жұмыртқаны. Неге? Неге татты? Алау күшті ме екен? Иә. Мынандай ғой. Жоқ, Айша, не? Күшті, иә? Палау жақсы. Ана ше. Палау күшті. Менің классым такой мынандай, что я хочу обратно. Кстати, біз автобуспен барамыз. Так что Автобус өзі үйдің алдына кіреді. Иә. Сосын кетеміз, сосын о алып кетеді, сосын үйге. Е, тоқташы. Короче, мен таңертең оқимын, Айару түсте оқиды. Мен и так хотела таңертең оқуға. А мен не хочу. А мен хочу. Болды? Болды ма? Түске дейін деді ғой. Дым шығып жатыр. I say no way, try again another day. Айша екеуміз қарбыз жегіміз келді, сондықтан біз үйдің алдындағы ларекқа барып келдік. И сосын біз қарбыз алдық. Не, олай істеме. Ол 700 теңге болды. 757 теңге. Осындай міне зеленый прям. Иә. Маленький алдық та енді Айша екеуміз. Да. Қатты үлкен емес. Иә. Енді біз соны кесеміз. Енді кесе екен. Мен пышақ. Тұрып алайықшы. Неровно кессем, сосын айқайлайсыңдар. Енді мен қызыл болады деп ойлаймын. Персиктің қылы жүр ғой. Мына өзі пах деп еді, мына жер өзі былай кетіп қалды. Пах деп еді, өзі кетіп қалды. Теперь он неровный. Хорошо. Ана өзі. Иә. Ай, көзі атылып кетті. Ана жерде істелмейді. Қып-қызыл ғой. Енді сажа. Давай, давай. А, неге камераға істемедік? Такой розовый енді. Қайсысын жейміз? Давай мынаны. Мынаны. Мына жағында көп. Мынаны. Давай, все қой. Енді қозғайық қой. Давай. 800. Не надо. Слышь? И все. Вилка. Эй! Делали. Надо было так, вот так. Нені жылжып кете береді? Аяғы бар ма слушай? А, атылды ғой. Қой. Мен кесейінші. No, baby. Так, вилочка аламыз. Где мой вилка? Міне. Мына менікі. А мынау менікі. Иә, мынау менікі. Давно уже арбуз не ела. Да. Бұл кухня. Вкуснее, ма? Что там, косточка почти жоқ. Мұздай. Қайта жақсы емес па? Мұздай. Асқар бар. Ана мұздай емес, ып-ыстық. Соны жей алмайсың. Анау қайта нормально. Достар, келесі видеоны қандай влог или бір челлендж қандай істейік, соны комментарияға жазыңдар. Біз соны выполним. Или бір сұрақтарыңды қоя беріңдер, біз соған ответ береміз. Нені алмайды? Мұздай. Скоро енді мектеп, ертең бізде мектеп. Менде ертең 6 сабақ. Менде 5 сабақ. Мен, кстати, 6 емін, ал Айша 4 ә. И то біз Айша басқа мектепте, мен басқа мектепте оқимын ғой. Место болмады енді. Ну, жақында енді мектептен автобуспен барамыз, келеміз. Нормально. Кстати, если одан қалып қойсаң, то вообще болмайды никак. Не болмайды. Не кішкентай қылып кескенсің, мынау? Что-то скучно. Осы Айша қарасам, күлкім келеді. Болдыңдар ма? Мына бізден тамақ қараңдар. Видеоларыңды өшіресіңдер ме, болды ма? Все, давайте. Достар, біз скоро back to school түсіреміз. Иә, біз түсірмедік. Өйткені біз толық алмадық заттарды, нөлді. Кеше алдық та. Күн келіп жатыр. Біз рюкзакты әлі көрсетпеймін. Back to school'да көрсетемін. Так что обязательно қараңдар. Иә. До встречи. Деп.